конференциямыз 17 қараша халықаралық шала туған балалар күніне орай конференциямызды ашуға рұқсат беріңіздер. Добрый день, уважаемые гости! Я рада приветствовать вас на международной конференции, посвященной недоношенным детям 17 ноября. Good afternoon, dear teachers and the colleagues. Let's open our conference today, November 17th, dedicated to the International Day of Premature Babies. Сонымен қатар, күнтізбеде 17 қараша студенттер күніне белгіленген. Барша студенттерді мейраммен құттықтай отырып, алдағы мемлекеттік емтиханды сәтті тапсыруға тілектеспіз. А также, бәтін... Бүгінгі конференциямызда маңызды ақпараттарды мұқият тыңдап, ойындарға қатысып, ат салысып отыруларыңызды сұраймын. А также, в этот день отмечается День студентов. Поздравляю всех студентов с праздником и желаю успехов на предстоящих экзаменах. Внимательно слушайте важную информацию сегодняшней конференции и участвуйте в играх. I congratulate all students on November 17th and wish them success in the upcoming state exams. I hope you will take an active part in the games. Thank you.
teachers with me. Біздің қаншама еңбектеріміз, міне, 8 минутты
видеоға сидырамайыз. Бұл деген өте үлкен, орасан зор еңбек деп айтар едім. Сіздердің болашақтарыңызға мен сәттілік тілеймін. Біздің педиатрия пәнінде, балалар аурулары пәнінде 17 қараша халықаралық балалар, шала туған балалар күні деп есептелді. Сол себептен біз колледждің ішінде жыл сайын осы датаны ерекше етіп атауға ұсыныс жасап отырмын сіздерге. Және осы алдарыңыздағы 403-ші топ емдеу ісі факультетінің студенттері, құрметті ұстаздар, әріптестер, біздің колледжімізге осы халықаралық балалар шала туған балалар күніне орай бұл студенттеріміз үлкен мынандай баннер жасап берді. Осы баннерде бір қараған кезде шала туған балалар туралы жалпылама түсініктер айтылды, иә? Сіздерге үлкен рахмет. Алдағы уақыттарда еңбек жолдарыңызға тек қана сәттілік тілеймін. Бүгінгі біздің шала туған балаларды бір ғана конференцияға сыйдыру мүмкін емес, бірақ дегенмен де мен сіздерде дәрістің жинағынан бөлек не нәрсеге осы 21-ші ғасырдың актуалды тақырыбы болып қалып тұр ғой қазір шала туған нәрестелер, иә? Қазақстанда 1000 балаға шаққанда 9-ші бала өлі туылады екен статистика бойынша. Міне осындай статистикаларға сүйене отырып не нәрсеге біз акцент тастауымыз керек, иә? Соны мен тек қана назар аудару керек сәттерді ғана жиып-жиып бүгінгі конференциямызға сіздердің ұстаздарымыздың алдында доклад жасауларыңызды, баяндама жасауларыңызды сұраймын. Бізде шала туған балалардың белгілері қандай деген сұрақ мазалайды, иә? Қандай бала шала балалар? Және Қазақстан Республикасы бойынша 2020-21 жылғы статистикалық мәліметтерді біз перзентханадан сұраныс жасап сіздерге алып келіп отырмыз. Шала туған нәрестелердің клиникалық белгілері, 28 ілмек клубы деген қандай клуб екен, тоже біліп отырыңыздар. Шала туған нәрестелердегі емдеу практикасы мен тамақтану әдістерінде неге назар аудару керек? Және шала туған нәрестелердің бізде 70-80% ретинопатия, соқырлықпен туылады екен. Туа біткен соқырлық, иә? Міне осы соқырлықты көптеген ауылдық өңірлерде окулисттің жоқтығынан жіберіп алады да туа біткен соқырлық ауруын қолдан жасайды екенбіз, иә? А бірақ қазір біздің медицина дамыған, осы ретинопатияның алдын алып перзентханада жатқан кезде операция жасап баланың 100% көзін көруіне жағдай жасалған екен. Міне сол акценттерді сіздерге алдарыңызға ұсына отырып бүгінгі біздің болашақ фельдшерлеріміздің баяндамасын тыңдауға сіздерден сұраймын. Сәлеметсіздер, құрметті ұстаздар, сіздерді көргеніме өте қатты қуаныштымын. Менің атым Сағатбек Фариза, мен сіздерге бүгін шала туған балалардың белгілері мен және клиникалық жағдайын айтатын боламын. Жалпы шала туған бала дегеніміз кім? Ол 37 аптаға дейін толмаған мерзімдегі салмағы 2,5 граммнан аз, бойы 45 сантиметрден төмен балаларды біз шала туған балалар деп атаймыз. Жалпы шала туған балаларды біз 4 кезеңге бөліп қараймыз. Ол бірінші кезеңінде 2000-нан 2,5 граммға дейін, екінші кезеңде 2000-нан 1,5 граммға дейін, үшінші кезеңде 1,5-нан 1 граммға дейін, төртінші кезеңде 1 граммнан төмен балалар дәрежесіне жатқызамыз. Шала туған нәрестелердің диагностикалық белгілеріне келетін болсақ, бұл жерде көбінесе шала туған балаларда бұлшық ет тонусы төмен, және дене температурасы өзгермелі болып тұрады. Тыныс алу, ас қорыту, нерв жүйелері толық дамығаннан кейін нашар жетілген болып келеді. Көру жүйесі 22-34 дистанциялық кезеңдерінде жетілмеген, сондықтан да ол көбінесе көп уақытқа дейін көзі жабық болып келеді. Басы салыстырмалы түрде үлкен, және бас сүйегі жіктері жиі ашық болып келеді. Кіші және үлкен еңбектердің көлемі үлкен, ал бас сүйегі түсіңкі болып келеді. Келесі. Қалыпты жағдайдағы дені сау туған балалардың өзімізге белгілі бірнеше рефлекстер болады. Мен қазір куклаға көрсетем. Біріншісі ол бізде сору рефлексі. Сору рефлексі деген ол, егер баланың езуіне саусағымызды қойған кезде ол бетін бұрады.
сұрап, соны іздеу арқылы сору рефлексін дамытамыз. Ал егер екіншісі ол балкин рефлексі, ода біз деген баланың егіне саусағымызды қойған кезде ол аузын ашады, соны айтамыз. Одан кейінгі ұстау рефлексі, немесе Робинсон рефлексі деп атаймыз. Ол кезде біз баланың алақанына саусағымызды қойған кезде бала өзі ұстап, алақанын жұмады, сол кезде біз сол баланы көтерсек те болады. Одан кейінгі рефлекс ол бауыр еңбектеу рефлексі. Біз баланы ішімен жатқызған кезде бала өзі басын көтеріп, шетке қарай бұрып бұрады. Осы рефлекстер ең керекті болып саналады, өйткені бұл рефлекстер болмаған кезде ол яғни нерв орталық жүйесі нашар бұзылған деген сөз. Сол үшін де біз нәресте туылғаннан кейін осы рефлекстерді болуын болмауын қарап алуымыз қажет. Шала туылған балалардың күтімінің ерекшеліктері. Жалпы біз шала туылған балалардың қамқорлығын екі этапқа жатқызамыз. Бірінші этапында ол бізде босану залы болса, екінші этапы арналған бөлімше, яғни шала туылған балаларға арналған патологиялық бөлімшесі. Бұл жерде шала туылған балалардың сырт қорда мен бейімділігіне, яғни бізде шала туылған нәрестелер өте әлсіз болғандықтан, ол шала туылған нәрестелерге, жетілік туылған нәрестелерге қарағанда ерекше күтім қажет. Келесі. Туылғаннан кейін нәресте денесі құрғатылып, неонатолог дәрігерге толықтай қаралып шығуы міндет. Бұл жерде әдетте 37-37 аптасында туылған нәрестелер ол өмір сүруге бейім болып келеді. Яғни олардың өмір сүрулігі 26 аптадан басталып туылған балаларға қарағанда көбірек болып саналады. Келесі. Егер бала экстремалды төмен дене салмағымен туылса, баланың алғашқы күтімі арнайы жоғарғы тәжірибеленбеген неонатолог дәрігерден өтуі қажет. Келесі. Диспансеризация дегеніміз ол ауруханада шыққаннан кейінгі бір тәуліктің ішінде шала туылған баланың қарау. Яғни мен айтып өткендей, бізде шала туылған балалардың, жетілік туған балалардың айырмашылығы ол иммунитеті өте төмен болғандықтан біз ауруханадан шығарғаннан кейін оны міндетті түрде шала туылған баланы барып, бір тәуліктің ішінде барып қарау қажет. Реабилитация. Бұл кезде емшекпен емізуді жалғастыру керек, және рахит, темір тапшылығы, анемия ауруларын алдын алу керек. Жаңа айтылып өткендей, иммунитеті өте төмен балалар тез ауруды жұқтырады. Сол үшін де біз әртүрлі аурулардың алдын алу үшін реабилитация жасауымыз қажет. Келесі. Шала туылған балалардың клиникалық белгілері. Шала туылған балалардың клиникалық белгілері дегеніміз ол шала туылған балалардың терілері әжімделген, қою қызыл түсті болып келеді. Және тер асты майлары дамымағандықтан оларға ерекше күтім қажет. Келесі. Жартылай жетілмеген нәрестелерде дене бітімінің өзгешеліктері бар. Ол терісі боз қолып түсті болады, бетінде түстері жоқ болады. 34-ші аптасынан туылған кезде құлақ қалқаншасы бір ерін болады. Келесі. Және біз деген басқа шала туылған нәрестелердің жалпылама жағдайы жетілік туылған нәрестелерге қарағанда төмен, өйткені ол кейбір жағдайларында ерекше болып келеді. Рахмет. Рахмет, Фариза, отыра қойыңыз. Фаризаның айтар сөзі өте көп, бірақ біз уақытты шектеп, үнемдеп, алдарымызға қазір инновациялық технологияның дамыған заманы ғой, алдарымызға мынандай QR код бердік, студенттің өзінің ізденіп дайындаған жұмыстары. Барымыздың телефонымызда бар ғой QR кодты оқитын. Өткізсеңіздер, алдарыңызда Фариза деген QR код Фаризаның жұмысы болып табылады, иә. Дәл қазіргі сәтте біздің Қазақстанда дәл осы сағат, осы секундтарда бірнеше фельдшерлер өзінің жұмысын жақсы атқарып,
ана балалы болып дүниеге келіп жатыр. Біз Қазақстанда статистикасыз ешқандай жұмыс жасай алмаймыз. Бізге статистикалық мәліметтер тоже керек. Сол үшін алдарыңызда қазір статистикалық мәліметті айтатын Аружан шыға қой. Аружанның жұмысы QR-кодқа жинақталған, алдарыңызға беріп қояйын. Сәлеметсіздер, құрметті ұстаздар, мен Данияр қыз Аружан. Бүгін ауруханадан алынған балалардың статистикасын айтатын болам. 2020 жылы жүргізілген, 12 айға жүргізілген статистика бойынша барлық көрсетілім. Жаңа туылған балалардың барлық саны 2020 жылы 1551-ге жетіпті. Ол мезгілі жетіп туылған балалар 1597-сін құрайды, ол 74.9% құрайды. Ал шала туылған балалар 327 жалпы саны, ол 25.2% құрайды. Ал 8 балалар 41, ол 2.6% құрайды. 3-ем, ол 1-еу жалпы 4.6% құрайды. 2019 жылғы статистикаға сүйенетін болсақ, жалпы балалар саны 1809, оның мезгілі жетіп туылған балалар саны 1365, ол 74.7% құрап тұр. Одан шала туылған балалар саны 444, ол 25.3% құрайды. Ал егіздер саны 41, ол 2.165% құрап тұр. Ал 3-ем балалар, ол 1-еу, ол 0.105% құрайды. Және де... шетке кеткен балалар саны 28, оның мезгілі жетіп туған балалар 27, ол 96.14% құрайды, ал мезгілі жетіп туған балалар 1-еу, ол 3.15% құрайды. Және де бір тәулік құрылым бойынша, ол 35.17% құрап тұр. Келесі. Өлім құрылымы бойынша жаңа туған балалардың 2020 жылы 12 айға жүргізген статистикасы бойынша балаларды шетке кеткен балалардың саны 2020 жылы 28, ол 2020 жылы 28, ол құрсақ ішіндегі инфекциямен туған балалар саны, ол 15, ол 23.5% құрайды. Ал респираторлы дистресс синдромы бойынша онда 1-еу, ол 3.5% құрап тұр. Келесі, туа біткен жүрек ақауларымен туылған балалар саны онда 4-еу, ол 14.13% құрайды. Келесі. Жарайды, Аружан, отырағы. Келесі бізде Қазақстан Республикасы бойынша 28 ілмек клубы деген клубымыз бар. Ол клубты ешқайсымыз білмеуіміз мүмкін. Ол қандай клуб екен, бұлың бізге сұмар айтып өтсін, е? Шала туған нәрестенің ерекше құны 28 ілмек клубы. Шала туған нәресте ол жатыршілік дамудың 28-38 апталарында дене салмағы 2,5 грамм және 34 сантиметр болып туылатын бала болып есептеледі. Және шала тууды сипаттайтын көрсеткіштердің кең ауқымын ескере отырса, тәжірибелік мақсатта 4 дәрежесі қолданылады. Шала туудың 4 дәрежесі, бірінші дәреже 2,5 грамм болса, екінші дәреже 1,5 мың, үшінші дәреже 4-ші дәреже 1 граммнан төмен болады. Шала туған балалардың халықаралық күні деп жаңа туған нәрестелердің күтімі жөніндегі Еуропалық қор Америкалық қайырымдылық ұйымының бастамасымен 17-ші қараша бізде шала туған балалардың халықаралық күні деп есептеледі. Бұл мереке 2009 жылы алғаш рет халықаралық деңгейде атап өтілген. Бірінші, бөлмені жиі желдетіп тұру керек, баланың бас жағын жоғары көтеріңкіреп жатқызып,
күйімізге жалаңа шатқызу керек. Және тәулігіне екірек кеудесіне құшақ қағазын қойып, баланың демалысын сүйретіп, тереңдетеді. Және шала туған бала дәрежесіне байланысты анасының емшегіне 3-4 сурет тәулігіне беріледі. Бұл суретте 28 қызмет клубынан Кима, шоқма келеді. Және 30-35 секундта, 30-35 секундта нәресте демалмаса, оны арнайы аппаратқа жатқызамыз. Қорытындылай келе, шала туған нәрестелердің көбеюі өзіміздің қоршаған орта факторларының ұрыққа әсер ету әсерінен баланың айына жетпей тууы және бұдан да басқа себептер әйел адамның ішімдікке салуы, темекі және тағы басқа зиянды әрекеттеріне байланысты болып келеді. Және әйел адам жыныс мүшесінің жетілмеуінен және көп ұрықпен көтерген жағдайда қатты күйзеліске ұшырап, аяғы ауыр кезде денесінде қандай да бір жарақат алса, ол да балаға қатты әсерін тигізеді. Оның алдын алу үшін біз арнайы қазір емханалар бар, арнайы тексерістен өтіп, әйел адамдар өздерін күтіну керек. Осан оға дейінгі патронаж деген бар. Патронаж деген бар. Соны солай тұрмыз. Дұрыс, молодец. Сіздерге сұрақ залға е, фельдшерлер. Бізге балаларда орталық нерв жүйесі тоже дамиды, шала балаларда е. Қанша секундқа дейін біз қалыпты деп санаймыз. Қанша секундтан асса біз өкпенді жасанды аппаратына қосамыз өкпенді. 30 секунд. Апноэ состояниесі бізде шала туған балдарда міндетті түрде болады. Егер апноэ 30 секундтан мүші болса, жоғары болса, онда өкпенді жасанды аппаратына қосу керек деген сөз. Респираторлы дистресс синдромы деген бар. Шала туған балаларда. Және сол бізде балалар көбінесе ұйықтап кете береді ғой. Бұлар орталық нерв жүйесі дамымағандықтан бізде мына 28 ілмек деген денесін жыбырлатып тұрады, иә, қыштып тұрады, иә, былай айтқанда. Сол кезде нерв сигналдары орталық нерв жүйесіне не береді? Отыр ұйқыңнан оян, демал деген сияқты, иә, жыбырлатып тұрады. Міне осындай 28 ілмек клубы бізге тегін бүткіл перзентханаға Қазақстан бойынша тегін тоқыма киімдерін таратады екен. Оны сіздер біліп жүріңіздер, жарай ма? Келесі тамақтану. Қандай кездерде біз өкпені жасанды аппаратына қосамыз? Осы балаларды біз қалай тамақтандырамыз? Сол жайлы айтсаңыз. Сәлеметсіздер ме? Менің атым Бекежан Бағымыдыр. Мен бүгін шала туған баланы тамақтандыруды айтып кетемін. Шала туған баланы тамақтандыру әдісі шартсыз рефлекстерге байланысты болады. Біріншісі балада жұту, сору рефлекстері болмаса, ол кезде біз баланы назогастралды зонд арқылы тамақтандырамыз. Ал екіншісі балада жұту рефлексі бар және сору рефлексі жоқ болса, ол кезде біз баланы қасықпен немесе пипеткамен, кішкене бутылкамен оны тамақтандырамыз. Үшіншісі балада жұту және сору рефлекстері болса, баланы біз ана сүтімен тамақтандырамыз, оны кішкентай бутылкаға қойып береміз. Себебі шала туған бала әлсіз болса, ол анасынан сүтті емем дегенде, ол одан сайын әлсіреліп қалуы мүмкін. Шала туған баланың организмінде витаминдер жетіспегендіктен біз оған бірнеше аптадан кейін витаминдер бере бастаймыз. Шала туған балаларда көбіне темір тапшылығы пайда болады. Рахит сияқты аурулар пайда болғандықтан оларға ферум, Е витамин, D3 витаминдерін береміз. Одан кейін біз баланың тамақтану көлеміне келетін болсақ, бірінші күні балаға 5-10 миллиграмм тамақ береміз. Екіншісі 10-15, үшіншісі 15-20 миллиграмм тамақ береміз. Балалардың тамақтануы бұл оның салмағының дәрежесіне де байланысты болады және калориясына байланысты болады. Біз балаға бірінші күні 30 калория береміз. Екінші күні 40
бесінші күні 50 солай, солай калориялар кете береді. 13-14 күндері бұл жер, бір аптадан кейін балаға калория ол 80-90 калория болады. 90 калория болады. Баланы біз мазогастральды тамақтандырамыз. Оны көрсетіп өтейін. Ең алдымен біз қолымызды 111-ші бүйрек бойынша тазалап жуамыз. Және қолымыз жылы болу керек. Ең алдымен бізге керегі назогастральды зон, ана сүті, одан кейін бізге кішкене ғана шприц керек. Ең алдымен біз оның өлшемін өлшейміз. Мұрын тұсынан және құлақ қалқанына дейін осы жерде өлшеп алып, одан кейін төс үстіне алып келеміз. Семсет тәрізді өсіндісіне алып келеміз. Үштен бір бөлігіне алып келеміз. Осы өлшемді біз төрт қолымызбен баланы маңдайын ұстаймыз. Бірінші содан кейін бұны кішкен сүтке батырып алып, төрт қолымызбен, и бірінші үлкен қолымызбен баланың мұрнын ұстап, оған осы өлшемге дейін кіргенше тамақ береміз. Одан кейін осы назогастральды зондты біз 48 сағаттың ішінде ауыстырып тұруымыз керек. Егер ол баланы кейде болады тамақтан кейін ауыстыруға. Емшек арқылы біз баланы күніне 10 немесе 7 рет тамақтандырамыз. Ал пипетка арқылы, қасық арқылы біз баланы 6-10 сағат тамақтандырамыз. Ал мазогастральды ол емшекке қарағанда 13 рет тамақтандырамыз. Бізде симуляциялық кабинетте әр күніміз жеке-жеке осы мазогастральды зондқа қойылады. Эндотрахеальды зонд бар ә бізде, иә? Иә, жаңа айттық, өкпені жасанды аппаратына қосатын кезде, иә? Осы зондтардың барлығын сіздерге көрсеткен болатынмын. Каждыйыңыз жеке-жеке тапсырдыңыздар, өте жақсыға. Болашақта бұл сіздердің жұмыстарыңызға ең керек практика. Сол себептен өте қатты размерлерін біліңіздер, иә? Мен сіздерге размерлерін айтқам, иә? Қандай-қандай размерлері болатын. Сіздерге керек мәліметтердің бірі деп ойлаймын. Енді бізде жаңағы айтып өткен ретинопатияны айтайық, ақпейін. Соқырлықтың алдын алу. Есімім Амангелді Ақпейін. Менің тақырыбым шала туылған нәрестелердегі ретинопатия. Жалпы шала туылған нәрестелердегі ретинопатия бұл тек шала туылған нәрестелерде ғана көз тамырларының қалыпты жетілуін бұзатын бірқатар факторлардың әсерінен дамитын көздің патологиясы болып табылады. Негізінен Қазақстандағы статистикалық мәліметтерге сүйенсек, Қазақстандағы шала туылған балалардың 100%-ның 78%-де осы ретинопатия, яғни соқырлық пайда болады екен. Оның себептері өте көп, оған көптеген факторлар әсер етеді. Солардың бірқатары бұл рухтың 34-ші аптасына дейін туылған нәрестенің жетілмегендігі, сонымен қатар салмағы аз нәресте және бірінші жүктілік, рухтың қанда жүретін патологиялары және ананың жыныс мүшелерінің созылмалы аурулары, гистоз, босану кезінде қан кету және туылғаннан кейінгі желдету, оттегіні пайдалану. Осы факторлар әсерінен ретинопатия дамуы мүмкін. Сонымен қатар ретинопатия шала туылған нәрестелерде қалай дамиды? Ол торлық қабықтың тамырлары жүктіліктің 16-шы аптасында дамиды. Осы уақыт ішінде бұл тамырлар оптикалық дискіден өтеді. Жүктіліктің 32-шы аптасында ора сератадан тордың мұрын аймағына дейін даму аяқталады. Даму жүктіліктің соңына дейін жүктіліктің 40-42-шы аптасында дамыған үлкен уақытша аймағымен жалғасады. Шала туылған нәрестенің ауыр ретинопатиясы, неліктен ретинопатия жағдайлары жедел емдеумен аяқталатынын және басқа жағдайлар алға басатыны туралы мәлімет аз берілген. Бір клиникалық жағдайды екі нәрестеде бірдей емделуге ұшырауы мүмкін, ал бір пациент шешілуі мүмкін, ал екіншісінде ауыр жағдай дамуы мүмкін. Сарапшылар генетикада емдеудің маңызы рөл атқарады деп, генетика маңызы рөл атқарады деп күдіктенеді. Шала туылған кездегі ретинопатия белгілері, бұл ретинопатияның жұмсақ және ортақ кезеңдері диагноз қою үшін көзді тексеруді қажет етеді. Әдетте көзге емтихан қабылдау кезінде пациенттің жұмысының бір бөлігі болып табылады. Егер ретинопатияда қауіп факторлары болса, оның ішінде шала туылу немесе салмағы өте төмен болады. Ауыр жағдайларда диагноз қоюға болады, олар көзге қарап тексеріледі.
шала туған кездегі ретинопатияны емдеу. Емдеудің мақсаты қан тамырларының тұрақты емес өсуін тоқтату. Сонымен қатар егер тұрғын қабықта ашылып кететін болса, оған лазерлік терапия көмектеспейді. Дәрігерлер торлы қабықты қайта қосу үшін арнайы операция жасауды ұсынуы мүмкін. Ретинопатия мен ауыр нәрестелердің шамамен 10%-ында анағұрлым ауыр кезеңі дамиды. Көрудің ұзаққа созылған проблемалары және соқырлық пайда болуы мүмкін. Алайда жеңіл жағдайлары көпшілігі емдеумен аяқталады. Маған айтып берсең, ұмытып қаламын. Маған көрсетсең, есте сақтаймын. Өзіме жасатсаң, үйренемін дегенге. Сол сияқты біз сіздерге өздеріңізге жасасудан еш уақытта жалықпаймыз, иә? Өздеріңізге қайта-қайта жасата береміз, практиканы жасата береміз. Ал сөйтіп алдағы бір ғана кішкене уақыт қалды сіздерді диплом алуға, алдағы уақытта фельдшерлік жұмыстарыңызға ақ жол тілеп, біздің колледжімізден сіздерді аттандырамыз, иә? Аттандырамыз. Енді біздің қазір осы мерекелікке орай біздің колледжімізде білікті дәрігерлер бар, жоғары білікті, иә? Бүгінгі тақырыбымызға сай 26 жыл осы салада еңбегін ескермей кетсек ұят болады деген ойдамын. Сол себептен біз сіздерге ортаға Гүлмира Алекеевнаны шақырсақ деп ойлаймын, иә? Құрметті ұстаздар, сіздердің рұқсаттарыңызбен мен Гүлмира Алекеевнаға бір-екі сөзіммен алғыс хатын табыстасам, рұқсат етсеңіздер. Құрметті Азизова Гүлмира Алекеевна, сізді 17 қараша шала туылған балалар халықаралық күнімен құттықтаймыз. Сіздің медицина саласында неонатолог дәрігер ретіндегі еңбегіңіз орасан зор. Осы 26 жыл бойғы еңбегіңіз үшін 403-79 емдеушінің студенттерінің атынан алғыс хат. Біздің осы Талғар жоғары медициналық колледжге, мына болашақ фельдшерлерге айтар нәрсеміз өте көп деп ойлаймыз. Біз сізбен қоштасқымыз келмейді, сол үшін сіз бізге көп нәрсе айтыңыз. Рахмет сізге. Врачами, своей профессией, достойными. В общем, добрый путь. Қаншама көз жас, қаншама дәрігерлердің еңбегі, қаншама фельдшерлердің еңбегі жатыр, иә, бүгінгі тақырыпқа сай. Енді бүгін біздерге жаңағы студенттер, біздің студенттер күні деп жаңа айтып кетті ғой, иә. Сол себептен мен бұларды құр қайтармайын деп ойынға кіргізейін деп шештім бүгінгі конференциямыздың аяғында. Студенттер күнімен сіздерді колледждің атынан құттықтаймыз. Сіздерге тек қана мотивация ретінде қазір жақсы бір ойын ойнатсақ деп тұрмын. Осы алған беттеріңізден қайтпаңыздар, тек қана оқыңыздар және оқыңыздар. Ойынымызды бастайық. Мына жерде ойынның шартын түсіндіріп кетейін, иә. Ойынның шартында қазір жаңа туған нәрестелерге трендте гендер пати деген бар, иә. Жаңа туған нәрестелердің жынысын анықтап атады, иә. Қарап отырсаңыздар, анасы мен әкесі. Міне бізде бірінші шарларды жару гендер пати ойыны тұрады. Екіншісі бізде мына жерде нәрестенің суреті түссе, біздің білікті ұстаздарымыз, ұстаз дәрігерлеріміз сіздерге сұрақ қояды. Түсінікті ма, дайын отырыңыздар. Себебі біз басында айтқан болатынбыз, иә, біздің ақпараттарды тыңдап отырыңыздар деп, иә. Егер нәрестенің суреті түссе, біздің ұстаздарымыз сіздерге сұрақ қояды. Егер менің суретім түссе, өзімнің атымнан студент күндеріне арнап сіздерге сыйлығым бар. Ал бізді барабан айландырайық, мұқият қарайық. Сұрақшардан да шығады. Сұрақшардан да шығады. Алма.
Бұл сұрақтарды ешкім білмейді. Біз әдейі айтпадық бұларға. Білім деңгейін, білім деңгейін көтерейік дедіге. Егер подарқын сөйлеп түссе, подарқы береміз. Ал Алмат, сіз мына жердегі шардың қайсын таңдаңыз керек тұр? Ішінде сұрақ болуы мүмкін. Подарқы болуы мүмкін. Ой, молодец. Олайтап ішінде жүрсікті. Сөйті жақпай қойды. Оқымыз сұрағымызды. Неше аптасынан бастап нәресте шала туған болу есептеледі. Иә. Жауап бермейміз, өзі айтады. 22-36 апталардан бастап. Молодец. Қазір сізді тыңдап отырған екен, иә? Отырамыз. Сізге өте шетелде подарқым бар, соңынан беремін. Келесі. Кім шықты? Бір момент тоқтаңыз. Жаңағы мені алып тастап отырмыз, удаленияға жіберіп. Хорошо? Мен шықтым, иә? Жарайды, менің сыйлығым кімге берер екен? Барабан тағайландырайын. Қай студентке менің атымнан сыйлық берер екен? Балаға. Бала, значит, мұғалімге береміз, иә? Иә, айландырамыз. Мұғалімдер удалить етпеңіздер, мұғалімдер сұрақ қояды сіздерге. Значит, біздің мұғалімдердің атына подарық иә? Қай мұғалімге берсе екен, оны Шолпан Махан өзі шешсін. Сіздердің аттарыңызға бір подарық жіберді. Келесі кім шықты? Меруерт. Меруерт. Ал, Меруерт. Меруертке бізде гендер пати ойын аяқтап алар, ә, бұрынғай? Сыйлық дейді. Не, қолым бос емес. Шала туған бала, қай жерде выхаживается?
Спасибо.
Біз бұны алдына ескертпегеніміз, сұрақтарымыз специально айтпағанбыз. Білім деңгейлерін тексеру үшін. Абқаш қаласы қай кезде тексерілдісің ба? Жоқ, өмірде дүниеге бала келеді. Қанша уақытта біз Абқаш қаласын анықтауымыз керек? Туыла салысымен өтетін тест болды. 7-10. Мөлді жауап беремін. Тыныш өздері айтпағым айтып, келесі студентке де. Абқаш қаласы қайды 10, шкаласы жақсы. Иә. Сосын 4. 7-10 жақсы, содан кейін 5-6 орташа, 4-3 нашар, 0-2 өте нашар. Жарайды. Сұрақтарымызды қабыл алдық, иә? Сізге сымбат, сізді құр жібермейміз, студенттер күні ғой, иә? Сабақты өте жақсы оқысын деген мотивация алдық. Өте жақсы оқитын студенттердің бірі отыр ғой. Мұғалімнің сұрағы. Мұғалімнің сұрағы ұдайдың жібер қай студент екен? Айналдырайық. Мұғалімнің сұрағы... Айдос! Айдос! Айдос бар ма бізде? Қашып кетті ма? Бар ма? Айдос ұдайдың жібер келе студент. Айдос жынды кен? Айдос сұрақ кетті. Қашып кетті ұз бұл, е? Ина да, о, палван. Ернат келе ғой? Келе ғой? Тез. Ернат көз айландырып отыр, е? Міне Ернатқа сұрағымызды мұғалімдер қояды, е? А, Ернат. Дайын тұрмыз. Аха. Қандай құжат толтырады? Осы құжатпен одан кейін Қайда бар? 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 Қайда Кім айтады? Бізге кім жауап береді? Айнаш жауап береді ғой? Айтаграмма. Кім жауап береді? Хатта жаңшы ерлақ. Жіптіліктің даму картасы дейді. Я? Я, я. Жіптіліктің даму картасы. Я? Ернат, а сізге? Келесі Ернат айналар ғой? Мұғалімдердің сұрағы. Мұғалімдердің сұрағы. Кімге бұйырады екен? Екі ашықты біз. Мұғалімдердің сұрағына жауап береді. 0-1 дейді. Мойды ортаға шыға ғой. Сонан балалардағы аплой болады дедік қой жаңа? Иә. Сол қанша секундқа дейін? Нұр ол. 30-35 секундқа дейін. Молодец. Мойды сізде лента болмаған? Міне ала қойыңыз. Еңбек еткен студент осылай өзінің нан тауып жейді. Болды ма айналдыру? Кім алды? Фариза. Фариза. Фариза шыға ғой? Фариза. Ал шабы жарамызда жауап берейік. Соңғы сұрақтар қалды бізде. Тұмар. Нәресте жүктіліктің 36 аптасында дүниеге келді. Қарап тексергенде дауысы жеңілде шыңқылдақ, қимылдары жай, бойы 44 сантиметр, салмағы 2000 грамм. Терісі шарбырланған
тұрады. Терасты майы нашар дамыған, құлақ қалған жұқа, нәзік, нәзік толық жат, құлақ қалғаны толық жатпайды. Болжамды диагнозымыз қойыңыз. Бұл бізде екінші дәрежесі шала туылғандағы біз төрт дәрежеге бөлеміз. Сол кездегі бұл жердегі нәресте екінші дәрежедегі нәресте болып саналады. Молодец, дұрыс иә. Белгілері салмағы келіп тұрған екінші дәрежеге. Рахмет сізге. Енді біз мына жерде Фаризаны өшірген кезде менің сыйлығым қалды иә. Енді біз мына қонақтарымызға да ойнатайық иә. Кәдімгідей бізге қонаққа келген басқа топтың студенттері бар иә. Қай қонақтарға шығып сұраққа жауап өзінің мотивациялық подарын алып келеді. Студенттер күніне орай. Қол көтереміз. Қол көтереміз. Міне мына шардың ішінде сұрақтар дайын уже иә. Қонақтарымызға сіздерге мотивация болсын деп міне сіздерге де қалдырдық. Жарайды, біздің өзіміздің мына жердегі фельдшерлерде өзіміз бір төрт жүз ішкен кім келеғой вот болатынбыз. Рахмет. Міне қарабелек атымдағы сізге біздің атымыздан келесі студент ана құрдың біледі асылдық бар екен. Және керекті ақпараттар алдыңыздар деп сенеміз. Осы студенттер күніне арналған арнайы тілектеріңізді қабыл алыңыздар. Уважаемые преподаватели и студенты, мы надеемся, что вам понравилась сегодняшняя конференция о недоношенных детях. И мы надеемся, что вы получили необходимую информацию. Примите наше особенное пожелание на студенческий день. Dear teachers and students, we hope you enjoyed today's open lessons of premature babies, and we hope you have received the necessary information. Please accept our special wishes for this Students' Day. Сол үшін сол алтын уақыттарыңызды бөліп бізді тыңдауға келгендеріңізге мың алғыс.
және өзімнің жанымдағы достарым, құрдастарыма тілерім, алдыға, тек қана алдыға ұмтылуға тырысыңыздар. Отырыңыздар. Міне біздің 403-ші емдеу ісі факультеттерінің болашақ фельдшерлері осындай өздерінің ізденістерін, еңбектерін сіздердің алдарыңызда жеткізе алды деп ойлаймын. Алдағы уақыттарда міне ізбасар келе жатқан өздерінің сіңілдері, інілері, бұлар да сіздерде болашақ мергер, фельдшерсіздер. Осы білімдеріңізді тоқтатпай алға қарай оқи беріңіздер, оқи беріңіздер, ізденістеріңіздер, бола беріңіздер. Біздер мына дәрігер ұстаздар сіздерге үйретуге жалықпайық. Тек қана жақсы күндерде жолығайық деп конференция